Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында ежелгі шығыстың аңыздары мен әпсаналары атты көрме өтуде. Мұражай топтамасындағы жәдігерлер Қытай, Жапония, Үндістан елдерінің ежелгі аңыздары мен әпсаналары жайында сыр шертеді. Сіздер Будда, Лао-ци, Конфуцийдің мүсіндік бейнелерін тамашалап, даосизм тарихы мен Конфуцийдің философиялық іліммен танысатын боласыздар. Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің мұражайында Қазақ хандығы, Ұлы даланың ұлы бейнелер атты бейнелеу және қолданбалы өнер туындыларының көрмесі өтіп жатыр. Мұнда тұңғыш рет Қазақ қоғамының тарихи және мәдени мұраларының бірнеше мұражайлық топтамасы ұсынылып отыр. Танымал қазақстандық суретші, сәулетші, зергерлер мен жәдігерді қайта қалпына келтірушілерінің еңбектері Қазақ хандығы тарихын жаңғыртқан. Қазақ хандығы мен мұраларын толық зерттеу тек ел тәуелсіздігін алғаннан кейін ғана мүмкін болды. Экспозиция қойылған күмбезді залдың ішіне азаттық демі сіңіп, Қазақстан халқының бірлігі мен ұлы тұлғалардан мирас боп қалған жәдігерлер рухы асқақтап тұрғандай. Көрме 2015 жылдың 28 қыркүйегіне дейін жалғасады. Жамбыл облыстық тарихи өлкетану мұражайы қала тұрғындары мен қонақтарын тарихи экскурсияға шақырады. Мұражайдағы археологиялық олжалар ең құнды экспонаттар болып саналады. Музей қорында көне дәуірден бүгінгі заманға дейінгі материалдық құндылықтар және халқымыз бен мемлекетіміздің өсіп өркендеу жолдарын әспеттейтін дерекқорлар, әр кезеңдегі елеулі оқиғаларға қатысты тарихи заттар, мәдениет, ғылым, қоғам қайраткерлері мен еңбек, соғыс ардагерлерінің құжаттары, жеке бұйымдары жинақталған. Олардың жалпы саны 40 мыңға жуық. Сондай-ақ өте сирек кездесетін жәдігерлердің бірі сақ жауынгерлерінің дулығасы. Ол қоладан жасалынған. Біздің заманымыздан бұрынғы 6-5 ғасырларға жатады. Мұражайдың негізгі бөлігі Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған. Музей жанынан тағы да 3 жаңа ғимарат ашылған. Олар көне түркі тас мүсіндері және көне жазулар, Тарас 2000 және суретші Премьер көркем сурет залы. Таңғажайып Алматы циркіне қош келдіңіздер. Сіздерді Алматы және шетелдің үздік өнерпаздарының қатысуымен өтетін жаңа мерейтойлық бағдарлама күтеді. Ресей, Испания, Куба елдерінің үздік артистері сіздерді таң тамаша қалдыруға дайын. Тек осы жерде ғана қолтырауындар, алабажақ кесірткелер мен жыландар, экзотикалық түйеғыз, тауыс, сүйкімді ешкілер мен маң-маң басқан түйелер. Осымен бәрі біткен жоқ. Көрермендерді күтпеген тосын сыйлар күтеді. Әсерлі шоу, керемет өнер тәсілдері көңілді бір сергітіп, ерекше күйге бөлейді. 13 керемет және қызыққұмар жануарлар сіздерді асыға күтеді. Биыл біздің қазақ циркімізге 45 жыл толуда. Соған арнап, біз тамаша қойылым қойдық. Және де бүкіл алматылықтарды, ата-әжелеріңізді, бала-шағаларыңызды, барлықтарыңызды біздің циркімізге шақырамыз. Сіздерге көңіл күй мен шаттық, қуаныш сыйлаймыз деген үміттеміз. Сәкен Сейфуллиннің өмір жолына арналған Қазақстандағы ең үлкен мұражай Астана тұрғындары мен қала қонақтарын күтеді. Музей экспозициясы Сәкеннің туған жеріне қатысты материалдардан бастау алып, ақынның ақтық демі таусылған күнге дейінгі құжаттарды қамтиды. Мұражайдың 8 залына Сейфуллиннің фотоқұжаттары мен мұрағат материалдарының фото және ксера көшірмелері, тұтынған заттары жинақталған. Ал оның кітаптары ақын Сәкен жайлы және өткен 100 жылдықтың 20-30 жылдарындағы Ақмола өмір жайлы мол мәлімет береді. Мұражайдағы жәдігерлер арасынан ақын музасы Нина Мокина мен Сәкеннің анасының суретін, сүйікті кітаптарын көруге болады. Жалпы музейде 6000-ға жуық материал жинақталған. Құрметті Астана тұрғындары және қала қонақтары, Астана ұлттық сурет галереясы сіздерді жаңадан ашылған графика және мүсін залын тамашалауға шақырады. Экспозицияға ұлттық бейнелеу өнеріне үлес қосқан суретшілердің еңбектері қойылған. Өткен ғасырдың 60-шы жылдарында еліміздің дарынды қылқалам шеберлері, мүсіншілері төл өнерімен жарқырап шықты. Олардың есімдері әлі күнге дейін ұмытылмаған. Көрмеге Дінікеев, Ахметов, Ишанов, Рахманов және тағы да басқа авторлардың туындылары қойылған.